Араша. Әпкемді мәңгілік сапарға шығарып салған соң, өз болашағымның бұлыңғырлығы жайлы көп ойланатын болдым. Сондай күндердің бірінде түс көрдім. Жолдасым екеуміз есік қақтық. Қайда, не себепті келгеніміз беймәлім. Есікті жасы 40-45 шамасындағы жылы өңді, жұмсақ үнді бейтаныс әйел адам ашты. Қызығы, ол бізді жақсы танитын болып шықты. Қалдарың жақсы ма? Төрлетіңдер. Жарқын. Сен қарсы болмасаң, мен торғынмен оңаша отырып сөйлесейін. Ал сен қонақ бөлмесінде отыра тұр деді. Сөйттік. Келіншектің соңынан еріп түпкі бөлмеге кірген маған мына үй толық шыныдан жасалғандай көрінді. Соның растығына көз жеткізгім келген соң ақырын басып төр жақтағы қабырғаға жақындай кеп алақандарымды тақадым. Бұнымды шетте тұрып бақылаған үй иесі тіл қатпады. Осы сәтте үйдің шыныдан жасалып қана қоймай, өте жоғары қабатта орналасқан ұқтым. Іштей, құдайым-ау, мынауың 25-ші қабат екен ғой деп ойладым. Ал асты су. Ғимарат теңізбен жанасып тұр екен. Қатты қорықтым. Сонда ғана ол менен торғын, қорқынышының себебі не? Деп сұрады әлсін жымиып қана. Дауысында мен үшін еш алаңдау жоқ еді. Онысын ұқпасам да бірден мына үй тым осал. Оның үстіне биік болған соң самал желдің өзіне теңселеді. Ал асты болса су. Мен мұндай сенімсіз үйде тұрғым келмейді, дедім де астындағы шексіз судан көз алмай кері шегіне бердім. Онда да ол менімен бірге толқымады. Сол баяғы сабырлы жылы үнмен торғын, маған қарашы, естимісің? Бір сәтке маған қарашы деп бірнеше рет қайталады. Мұны естіп, дәл бір арбап алғандай дариядан зорға көз тайдырған мен, енді манағы әйелдің жанарына үңілдім. Сөйткеннен біраз көңілім тынышталғандай болды. Бұл үйден қорқады екенсің. Олай болса сенің армаңдағы үй қандай? Көзіңді бір сәтке жұм да, сол өзің ойлаған үйді елестетші, деді ол менің көңілімді аулап. Неге екені қарсылығым жоқ. Екі көзді тарс жұмып, біраз қараңғыға үңілген соң қайта аштым. Таң қалғаным, мен әлі де сол шыны үйде тұр екем. Бірақ бұл жолы 25-ші емес 1-ші қабат болып шықты. Ақырын басып, манағы қабырғаға қайта жақындай түстім. Бұл жолы әлгінде ғана зәремді алған суда, аспанда сондай тұп-тұнық жуас көрінді. Әлсін соққан самал желде жаныма тыныштық сыйлап үрейім бірден сейілді. Мұны да айтпай сезген әлгі әйел, байқаймын, осы үй көңіліңе көбірек жағатын тәрізді, деді сол баяғы күлімсіреген қалпы. Иә, осы үй ұнайды маған. Осында тұрғанды қалар ем, деймін мен де жадырай. Бұған ол торғын, ал сен білесің бе? Өмір дегенің бір бүтін шуақты күн ғана емес, арасында дауыл тұрып, аспан нөсерлететін кездер болады. Сондай сәттерде мына жатқан момын су буырқанып, толқыны көкке көтеріліп қабырғаға шап береді. Ондай сәттерде мына үйдің тігісі сөтіліп кететіндей көрінеді, деді көңіліме су сепкендей. Жабырқай, сыры көп тұнық суға оған бір қарадым. Ол болса мұныма еш мән бермегендей, тағы неден қорқасың деп сұрады. Неге екені бұл сұрақ маған ауырлау тиді. Бірден кеуде тұсым қысылып, бетімді ыстық жас шайып кетті. Өмірге жармасудан қорқамын, деймін естілер-естілместей. Сөйтсем де, онымды анық естіген ол, неге олай деп қызықтады. Өйткені мен науқаспын. Менің әзіргі артық сүрген әр күнім жолдасымның жастығынан ұрлаған бір күнге тең.
Мен енді оны бақытты ете алатыныма сенімді емеспін, деймін мен ағыл-тегіл жылап тұрып. Бұл жолы да ол аяушылық танытпады. Торғын, ал сен білесің бе, өмірде жазылмайтын тән ауруы болмайды. Өкініштісі, еш айықпас рух кеселі кездеседі, деді де қайтер екен дегендей сынай қарап, тыныштық пен сенімді не себепті үйден, адамнан, өзіңнен емес, өзгеден іздейсің? Біле білсең, өмірде 100% сенімді адам да үйде болмайды. Сенім жүректе ғана, деді. Бұл бір күтпеген жаңалық болды. Аңтарылып тұрып қалдым. Ұқтым. Не айтпағын сол кезде ақ ұқтым. Деп дәл қазір жалған айтпайын. Бірақ ой салды. Келесі сәтте ойымды. Торғын, оның үстіне бұл өмірде бақытқа лайықты жан бар болса, ол мына сенсің. Ең болмаса мұны білетін шығарсың, деп қайта бөлді. Мүлдем олай емес болатын. Соны жеткізгім келген соң, білмеймін, деймін жасырмай. Білесің, мұны ылғи білетінсің. Бірақ соңғы кездері сен өзіңнен адастың, ұмыттың. Алайда, енді соны қайта есіне түсіруіңе тура келеді. Деді бұған, ол дәл бір мені өзімнен артық танитын адамша. Айтпағын әлде ұғалғам жоқ, бірақ еш нәрсе түсіндіріп айтпаған ол, шетте тұрған сөрелердің қасына жетіп, суырмаларды кезек ашып жауып жатып, ол үшін мен саған ақ қағазбен бір қалам берейін. Жоқ, бір қалам аздық етеді. Мына сияны да қосып ал деп, дастархан үстіне бір бума қағаз бен артық сиясы бар қалам қойды. Әлгі заттарды бірден бас салмаған мен, оның жүзіне таңырқап қарай бердім. Онда да мән жайды түсіндіруге уақыт құртпаған ол, қане, дәл қазір мынаны қолыңа ал да, мына ақ қағазға мен лайықтымын деп жазшы, деді қалам ұсынып жатып. Бұлай еткеннен еш өзгеріс бола қоймасын ішсе сезем де, қаламды алып қағазға солай деп жаздым. Алайда жазуымды мен де ол да ұғалмадық. Сонда маған қайта күле қараған үй иесі, оңай болмасын о баста-ақ сезгенем. Қарсыласасың, онсыз да болмас. Бірақ енді сенің күдіруіңе болмайды. Жазуың керек. Себебі сенің қазіргі күшің тек қаламның ұшында ғана. Қазір өкпеңде, үрейіңде, сұрағыңда көп білемін. Сонда да тоқтама. Жаз. Осы 2 сияны бітірген күні сен шешімін табасын. Сұрағыңның жауабын да білесің. Жетуің керек жерге жетіп, кезігуің керек жандармен кезігесің. Әзірге айтарым осы, деді де, менің келісімімді алмастан өзге бөлмеде отырған жолдасымды шақырды. Ол ішке кірісімен, ал сенің қалың қалай? Соңғы кездері өзің мүлдем келмейтін болдың, деп сұрады. Қалым жақсы. Сол жұмыстан қамымен жүгіріп жүрмін, деп жатыр жарқында. Сонда енді оның жанарына үңілген әйел, ал сені не мазалайды? Менен еш нәрсе сұрағың жоқ па? Деп сұрады. Манадан қолымдағы қаламдардан көз алмай, қалың ойдың құрсауында тұрған мен де осы сәтте құлағымды түре қалдым. Жарқын болса, жоқ, еш сұрағым жоқ. Соңғы кездері басым жиі ауырады. Бас ауырғанды басатын дәрі берсеңіз болғаны, деп қысқа қайырды. Келіншек сол жауабына да қанағат еткендей, еш сұрақсыз әлгі суырмаларының бірін ашып, қолына дәрі ұстатты. Содан кейін екеумізді шығарып салмақ болып есікке қарай беттеді. Алайда, дәл есікке жете бергенде маған бұрылып, Торғын, енді маған қарай асықпа. Иә, бәлкім оңай болмас, сұрақтарыңда көбейер. Солай боп қатты қажет етсең, жұмада бір келіп кетерсің. Бірақ мен сенің бойыңда жеңіске жетер күшің барын сеземін. Сол себепті алаңсызбын. Қаңтарда бірақ жолығайық, деп қоштасты. Көз алдымда есік жабыла бергенде мен шырт ұйқыдан ояндым.
Сағат 7 шамасы болатын. Қызымды мектепке қалың ойдың құрсауында жүріп шығарып салдым. Ал оңаша қалған кезде қолыма қалам алып, алдыма қойған ақ қағазға үңіліп біраз отырдым. Не жазамын? Жаза аламын ба? Жазғаным кімге қажет? Расында сұрағым көп болатын. Күдігімде. Әйтсе де өмір сүргім келген соң, қағаз бетінде қадірлі оқырман, есімім Торғын, жасым 29-да деп ойымды түсіре бастадым. Бұл 2014 жылдың қазаны еді. Ақ қағаз бетіне түскен жазудан өзімді іздеуім осылай басталған болатын. Екінші бөлім. Тағы араша жайлы. Осыдан 5 жыл бұрын түсіме енген бейтаныс әйел маған қалам сыйлады. Жазуың керек. Күшің қаламның ұшында ғана. Жаза келе жұмбағыңның шешімін табасың, деді ол тағы. Қабыл алдым сыйлығын. Бірақ күдігім көп болатын. Жаза білетініме де сенімді емес едім. Сезімді көрсетуді де ұнатпай кетіп ем. Бірақ жай ғана құл сүлдерім қап өмірде бар болғым келмей, тірі болғым келген соң, сол жылт еткен үміттің өзіне жармастым. Қызығы жазарым да, айтарым да өзім ойлағаннан көп боп шықты. Ең алғаш әлемге хат жазғаның өзінде көп нәрсе айттым. Анамның өз аяғымен нық жүргенін көрген жоқпын, дедім. Ол мына әлемді тастап кеткенде мен небәрі 10 жасар бала едім. Бұл ауру араға тағы 10 жыл сап әпкемді орады, дедім. Тағы 10 жыл дегенде оны да жетектеп кете барды, дедім. Ол ғана емес, ол енді менің тереземді қағып тұр. Бірақ мен жеңіле алмаймын, менде қыз, дедім. Осылайша үлкен айқасқа шығып ем. Жалғыз емес ем. Қасымда қоршап қорғаштап жүретін туғандарым отбасым болатын. Бірақ ол кезде мені бұл аса жұбатпайтын. Өзімді жалғыз сезінуші ем. Жаныма жуытпаушы ем. Әлі мұны естіді, қабыл алды, құшағына басты. Көмегін де аямады. Соның арқасында біраз жерге барып ем, іздедік. Шынын айтайын, ол кездегі бар қалағаным тек сенің диагнозың қате қойылған деген сөз есту болатын. Бірақ мен қайда барайын? Қай есікті қақпайын? Кімнен сұрамайын? Бәрі бір ауыздан диагнозда қате жоқ, емі де жоқ, тоқтату да мүмкін емес. Көніңіз, деді. Сөйттім, дедім, мен әлемге жалған айттым. Ал өзім жаза бердім. Бір сәтте тоқтағам жоқ. Көнгім де келмеді. Жеңілмеймін, дедім өзіме. Өлсем де алысып өлемін, дедім тағы өзіме. Солай еттім де, ем іздемесем де әр жазбамның ішінен жауап іздедім. Дамылдамай, кідірмей баса бердім. Мұны тағы өзімнің күшім деп білдім. Кей кездері сөйткеннен өкпемді өрт шалғандай көрінетін. Күшімде азайып бара жатқан. Бірақ тоқтап, демімді түзеп, қайда бара жатқанымды анықтап алуға қорқатынмын. Өйтсем болды, беріле салатындай ем. Содан да болар алғаш кездері жазған шығармаларымдағы әр кейіпкерім күрескер. Өміріммен арпалысып жататын алысып, ол кезде әлі жазбаларымның өзімді тани алмаушы едім. Осылайша апталар, айлар, жылдар өтіп жатқан. Ауруда мен де дамылсыз шайқасып жатқан едік. Бойымдағы әлсіздік күн санап ұлғайып келе жатты. Сондай күннің бірінде әлеуметтік желідегі жеке парақшама хат келіпті. Қыз күнімде сөз айтқан жігіт екен. Өз хатында ол маған, сені әлі сүйемін, еш ұмыта алар емеспін. Өзіңнен кейін қанша қызбен көңіл қосып, бірнеше рет шаңырақ көтерсем де, олардың бойына сенде бар қасиетті таба алғам жоқ. Сол себепті бақытты емеспін, депті. Сенесіздер ме? Мына маған қолы жетпегені үшін бақытсыз екен. Есіме бірден әлгі түсіме енген әйелдің сөзі түсті. Мына жігіттің бойынан өзімде бар қасиетті таныдым. Адам өзгенің бойынан тек өзінде бар кемшілікті ғана көре алады деген сөз бар ғой. Солай болды. Оның сөзінен өзіме жиі айтатын ойды естідім.
Егер бұлай болмағанда мен бақытты болар ем. Сол себепті жауапты да мен оған сол әйелдің сөзімен, сен еш уақытта бақытты бола алмайсың. Бақытты, сенімді, тыныштықты өзгеден, сырттан іздеуді қоймайынша, сен еш бақытты бола алмайсың. Сен маған қолың жетпегенің үшін бақытсыз емессің. Сен жай ғана бақытты бола білмейтін болған соң бақытсызсың. Және сенің мына арманыңды орындамай жүрген Алла сені шексіз сүйеді. Соны да ұмытпа. Енді мені қи, ұмыт деп қоштастым. Қызықпыз я адамдар. Кеткен күнді еш жібергіміз келмейді. Бірақ солай істей тұра, жеткілікті бақытты емеспін дейміз тағы. Өзімізді аяғанды жақсы көреміз. Маған жапа шегуші болу ұнайды. Сол себепті бақытсызбын дегіміз келмейді. Өзімізді ондай ойға қимаймыз. Тіпті өмір бақи ішімдіктен бас алмай, салынып кеткен адамды ұстап алып, неге ішесің деп сұраңызшы. Ол сізге өмірдің күйігін басу үшін ішемін. Өмірден жақсылық көрмеген соң ішемін дейді. Бірде-бір адам өмірдің маған берген бақытын көре алмаған соң ішемін деп ешқашан айтпайды. Көбіміз сондаймыз. Онымен қоймай өзімізді тағы мүмкін, бәлки бақытты боп кетер ем, егер де деп ақтаймыз. Бізге солай ыңғайлы себебі. Сол күні мен алғаш кідіріс жасадым. Алғаш терең тыныстап айналама қарадым. Қайда бара жатырмын? Көздеген мақсатым не? Жаз деді. Жаздым. Ізде, табасың деді. Іздеп жатырмын. Бағытым оң ба? Соны түсіну үшін мен өзімнен алғаш рет, ал менің бақытты болып кете алмай жүргенімнің себебі не деп сұрадым. Сөйттім де бірден, саулыққа қолым жетпеген соң. Менің бақытымды байлайтын сол ғана. Егер бұл болмағанда, деп жаттым да жым болдым. Неге? Есіме өзімнің өмір бойы науқас болмағаным түсті. Ерекше шапшаң ем, жүйрік ем, пысықтығым да жоқ емес еді. Ал сол кезде мен жеткілікті бақытты болып па ем? Өз аяғымен жер басып жүрмін деп, шаттықтан басым күнде айналушы ма еді? Неге екенін ұялдым. Ол кезде саулығымды бақыт көздеп білген жоқ ем. Ол мен үшін шартты нәрсе болады. Дәл қазір мен көз бар, құлақ бар, сұлуымын, ақыл есім дұрыс, тиер байыма тиіп алғам, туар баланда тудым, бала күннен аңсаған қасымда шеше де бар бұл күні. Басымда баспанам да бар, еш уақытта не киемін, не жеймін деп көргем жоқ. Осының бәрін бір басыма үйіп алғаным, не ең болмаса бақытымды еселей алмағаным қалай? Жоға, ол солай болу керек, шартты нәрсе ғана. Ал енді мына әлемнің әр бұрышында, дәл сол мендегі барға қолы жетпеген соң, шексіз бақытты боп кете алмай жүрген жан қаншама? Сырттан күткен бақыттың келтелігі осы ма? Түсіме кірген әйелдің айтпағы да сол ма? Бұл бірінші қадам болса, екіншісі мойындау бол. Иә, мен барымды емес жоғымды көптеу көремін. Соны жоқтаймын. Бар болмысым тек сол аурумен жауласуға арналғандай. Мойындамау, содан жеңілмеу, өзімді осы қалпымда қабылдамау, өзімді дәл бір қатал шешедей, сен бұдан жақсы бола аласың деп үздіксіз қамшылау. Соның кесірінен ауруды жеңуді бұлай қойып, тіпті өз алдымда еңсемді көтеріп тұра алмайтын халге жету. Сол күні мен өзімнен тағы, расында өмірден осылай айқаспен өтіп кеткім келе ме деп сұрадым. Жауабы қандай болған өзіңіз де ұққан шығарсыз. Бұдан арылу оңай болды. Десем, барып тұрған өтірікші боламын. Бірақ мен өмірде өзгерістің болуын бар жан дүниеммен қаладым.
Солай болу үшін жауапкершілікті толық өз мойныма алдым. Ақталғым келген жоқ. Іздендім. Қайта жаздым. Бағытымды сәл өзгертіп алдым да жаза бердім. Сәлден кейін жазбаларымнан өзімді анық көретін болдым. Өзіме сынай қарайтын болдым. Өзімді тәрбиелейтін болдым. Нәтижесі де жаман емес. Ауруым жуасыды. Менің жағдайым да бұл жеңіс, бұл ғажайып. Ең қызығы, бұл ғажайыпқа қол жеткізу үшін жеңілуіме тура келді. Ауруды да, өзімнің болмысымды да қабылдамауыма тура келді. Өшігу мен өкінуді жіберуіме тура келді. Сол арқылы аласұрған жүрегіме алғаш рет тыныштық орнады. Ал тыныштыққа кеңелген жүрек бақыттың мекені екен. Иә, дәл бүгін өмірім әлде түсімдегі шыны үйдей осал болуы мүмкін. Бірақ мен енді үрейлі емеспін. Себебі білемін, мейлі, айналаңа тастан қамал соқсаң да, жүректе сенім болмаса, өзіңді қорғаулы сезіне алмайсың. Оның үстіне мен өткенімді артта қалдырдым, босаттым. Ал болашақтан қорықпаймын. Мекенім осы күн. Мен дәл қазір, дәл осы сәттемін. Себебі жер мен көкті, мұхит пен ғарышты мінсіз жаратқан Алла дәл менің өміріме келгенде қателесіп қалмаған білемін. Осы сынды, осыншалық сезімге бай ғажап ғұмырды дәл маған сыйлап, тәрбиелеп, артынан түс көргізіп, қолыма қалам ұстатуы да тегін емес. Егер Алла солай деп шешсе, бұл дәл бүгін, дәл сіз мені естуіңіз керек деген сөз. Өмірден тірі өлік боп өтіп кетуден араша еткен Аллаға мадақ. Құрметпен, Торғын Жолдасбекқызы.